Қоғамдық ұйымдар сайлауға кедергі келтіріп жатыр. Саяси аламанға санаулы күндер қалғанда шағым түсірушілер қатары күрт көбейді дейді жауаптылар. Мәселен, орталық сайлау комиссиясына және жоғары сотқа бір типтегі арыздар қайта-қайта келіп түсуде. Алайда комиссия мүшелері бұл бар болғаны сайлауды келеке ету дейді. Айта кету керек, еліміз бойынша сайлауға қатысты 187 арнайы кол орталық ашылса, оған келіп түскен шағымдар саны 350 мыңнан асады. Алайда кей арыз шағымдар мүлдем негізсіз екен. Тіпті сайлау комиссиясына қатысты емес сұрақтарда жиі кездесіп жатыр дейді комиссия өкілдері. Мен келтірген мәліметтерге қарағанда, бұл ақылдың аздығынан емес, жай саяси троллинг деп түсінуге болады. Белгісіз топ қазір шағымды сотқа да орталық сайлау комиссиясына қайта-қайта түсіріп жатыр. Осы әрекеттер арқылы олар өздерінің танытқысы келе ме, әлде басқа ойлары бар ма, бір анығы бұл ешбір негізсіз шағымдар әсер ете қоймайтыны анық. Тек хайп қуғандар деп түсінемін. Аздап нұқсан келтіруде, бірақ түбінде ешқандай өзгеріс бола қоймайтыны белгілі.